адамның жүйкесін жұқартатын жағдай. Ақтөбеде аяғынан айырылған тұрғын дәрігерлердің кесірінен мүгедектікке шыға алмай жүргенін айтады. Юрий Мануилов қазір мүлдем жүріп тұрудан қалған. Жасы келген қарияға жолдасы күтім жасап отыр. Алайда дәрігерлер мүгедектік алу үшін кемінде 3-4 ай күту керектігін айтады. Өйткені құжат дайындаудың машақаты көп. Қант диабеті, қан қысымы, жүрек талмасы сияқты бірнеше дертке шалдыққан қарияның соңғы рет жағдайы күрт төмендеп, бір аяғын кесуге тура келіпті. Содан бері 70 талқындаған қарияның тыныс алуы да, қозғалуы да қиындаған. Төсекте жатқан жұбайына күтім жасап отырған Раиса Ивановнаның айтуынша, учаскелік дәрігерлерге бірнеше рет барып, бірінші топтың мүгедектігіне құжат дайындауды сұраған. Алайда ақ халаттылар қарияның жағдайын көздерімен көрсе де, көмектесуге асығар емес дейді. В первую очередь группа нужна ему. Бізге бірінші топ мүгедектігін алу керек. Өйткені оған тиесілі, мемлекеттен берілетін көмекке, жәрдемақы, дәрі-дәрмек тіпті арбаға дейін мұқтажбыз. Дәрігерлер де уақытылы келіп қарамайды. Тек мен облыстық денсаулық сақтау басқармасына айқаймен хабарласқаннан кейін ғана келеді. Алайда дәрігерлер науқастың жағдайын жіті бақылап отырмыз дейді. Ал мүгедектікті рәсімдеу үшін уақыт қажет етеді екен. Сөздерінше науқасқа ота жасағанына бір ай ғана болған. Денсаулығының ауырлығына байланысты мүгедектік екінші топқа, бірінші топқа берілу керек. Сондықтан қазіргі уақытта шыққанына бір ай болды. Міне біз документтер құжаттар дайындаудамыз. Ары қарай инвалидтің бекіту, оны беру сол мекеме шешеді. Мамандардың айтуынша заңға енгізілген соңғы өзгерістерге сай тұрғындарды мүгедек деп тіркеу жағы біршама қиындаған. Енді жәрдемақы тек ұзақ емнен нәтиже шықпаған, не сырқаты асқынған жандарға ғана тиесілі екен. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.